Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін қаңтардың 29-ы. Сабақтың тақырыбы: «Мен шырын ішемін». 29-шы бетті, 28-ші бетті ашамыз. Открыли 28 страницу. Жаңа сөздермен жұмыс жасаймыз. Шырын – сок, тәтті – сладкий, ішу – пить, алма – яблоко, анар – гранат, тәтті емес – не сладкий. Қайталаймыз. Жаңа сөздер, новые слова: шырын – сок, тәтті – сладкий, ішу – пить, алма – яблоко, анар – гранат, тәтті емес – не сладкий. Емес обозначает не сладкий. Есіне сақта, запомни. 28-ші бетте, на 28 странице, есть предложение. Мен тәтті шырын ішемін. Мен тәтті шырын ішемін. Я пью сладкий сок. Шырын – тәтті, сок – сладкий. Шырын – тәтті, сок – сладкий. Бұл алма шырыны. Это яблочный сок. Бұл анар шырыны. Это гранатовый сок. 28-ші бет. Тыңда, қайтала, оқы. Бұл шырын. Это сок. Бұл алма шырыны. Это яблочный сок. Бұл анар шырыны. Это гранатовый сок. Бұл апельсин шырыны. Это апельсиновый сок. Бұл банан шырыны. Это банановый сок. Алма – яблоко, алма.